Ассалаумағалейкум, құрметті ағайындар. Жұмадарыңыз қабыл болсын, ораза айттарыңыз құтты болсын. Келе жатқан Наурыз мерекесімен құттықтаймын бәрлеріңізге. Әр семьяға, әр отбасына зор денсаулық, қажымас қайрат, күш, ұзақ өмір тілеймін. Бір Аллам өздеріңізді қолдау болсын. Тілеп жүрген тілектеріңіз қабыл болсын. Ойлап жүрген армандарыңызға жетіңіздер. Міне Наурыз мерекесі ең керемет мереке ғой біздің мейрамымыз, жаңа жылымыз. Осы Наурыз мерекесін жылда қарсы ала берейік аман есен. Осы не тілесеңіздер, сол тілектеріңізге жетіңіздер. Бәрлеріңіз ой армандарыңызға жетіңіздер. Міне ораза ұстадыңыздар, ораза ұстаған әр адаматқа, әр қыз келіншектерге, әр ата бабаларымызға, ағаларымызға, бауырларымызға айтатын: ораза бітті деп, ана арақ ішіп, темекі тартпаңыздар, екі фильтрді бітемеңіздер, бауыр мен бүйректі сақтаңыздар. Ол өте керек нәрсе. 100 миллион долларға сатып ала алмайсыз сіздің денсаулықты. Бірінші байлық денсаулық дегенде. Спортпен шынығыңыздар. Спортпен шынығып, аман есен болайық. Құт береке әкесін мына келе жатқан Наурыз мерекеміз. Бәріңізге ұзақ өмір, қажымас қайрат тілеймін, күш тілеймін, мықты денсаулық тілеймін, мол бақыт, байлық тілеймін. Уайым қайғы жоқ болсын, береке бірлік болсын. Бізге айтып кетті ғой, бір нәрсе бар. Мұна сөйлеп тұрған сөзім, мұнақа ертең қайтып келмейді дегенде. Алла тағала бізге уақыт береді, уақытты тиімді пайдалану керек, о да қайтып келмейді. Сен мүмкіндік береді, мүмкіндікті жібермейік, денсаулықты құртпайық, мүмкіндікті жібермейік қолға берген. Ол ертең де қайтып келмейді. Одан төртінші сенім береді, сенім жоғалтуға болмайды. Айтады ғой, менің жолым ашылмай жүр, жолым жабық деп. Оның бәрі сенім жоғалтқан кеселдік дегенде. Еш уақытта сенім жоғалтпаңдар. Айтқан сөз атылған оқпен бірдей болу керек, өтірік айтпау керек, тыныш, сондай адал өмір сүру керек дегенде. Бір-бірін алдамай мықты болатын болса адам баласы, бір-бірінде кешірімді, бір-біріне имандылығын айтып, кішіпейілділігін айтып, үлкен-үлкенден кішілеп сыйлап жүретін болса, адам баласы өте керемет болады дегенде. Ал енді көп айтырып айып етпеңіздер, ренжімеңіздер. Міне келген ораза айттарыңыз қабыл болсын. Тағы да бүгін жұмадарыңыз қабыл болсын, тілектеріңіз орындалсын. Аман есен болайық.